8-ші дәріс тақырып термодинамиканың 3-ші бастамасы мінездемелік функциялар. Дәріс жоспарында қарастырылатын сұрақтар термодинамиканың 3-ші бастамасы мінездемелік функциялардың термодинамикалық потенциал ретінде қарастыру, Гельмгольцтің еркін энергиясы, Гиббстің еркін энергиясы, ішкі энергия мен энтальпияны мінездемелік функция ретінде қарастыру. Нақты термодинамикалық есептерді шешкенде елестету циклдер әдісі қолданылады. Әдісті құру термодинамиканың бірінші және екінші заңдарына қарама-қайшылық туғызбауы қажет. Бұл әдіс дұрыс нәтиже алуға мүмкіндік туғызғанымен, кейбір жағдайларда оны қолдану қиындықтарға кездестіреді. Өйткені барлық кездерде әрбір нақты жағдайға қажетті циклді ойлап табу қиындық туғызады. Сондықтан циклды ойша құру әдісінің орнына бірінші рет Гиббс ұсынған аналитикалық әдіс қолданылады. Гиббс ұсынған термодинамикалық функциялардың кейбір маңызды қасиеттері бар. Осы айтылғандар термодинамиканың 3-ші бастамасын тұжырымдауға негіз болды. Температура абсолют нөлге шексіз жақындағанда тепе-теңдіктегі кез келген жүйенің энтропиясы барлық жүйелер үшін бірдей және салқындату әдісінен тәуелсіз белгілі бір тұрақты мәнге ұмтылады. Бұл тұрақты мәнді нөлге тең деп алуға болады. Сондықтан температура нөлге ұмтылғанда кез келген жүйенің энтропиясы нөлге тең болады. Кез келген тепе-теңдікте салқындату үрдісінде термодинамиканың 3-ші бастамасы бойынша төмендегі өрнекті жазуымызға болады. Яғни температура 0-ге ұмтылған кезде энтропияның шегі де 0-ге ұмтылатындығын көруімізге болады. Бұл интеграл жинақты болу үшін мына өрнекті 0-ге теңестіру қажет. Яғни жылу сыйымдылықтың температура 0-ге ұмтылғанда 0-ге теңестіргендігін туралы. Қатты денелердің жылу сыйымдылықтарының температураға тәуелділігі абсолют нөлге жуық мәнге дейін зерттелген. Тәжірибелік деректер өте төмен температурада жылу сыйымдылықтың температураға тәуелділігі тікуб заңымен тағайындалатындығын көрсетеді. Яғни температураның кубына тәуелді жылу сыйымдылық. Бұл нәтиже және басқа да деректер термодинамиканың 3-ші бастамасының тәжірибелік негізін қалауға себеп болды. Термодинамиканың 3-ші бастамасының тағы бір анықтамасы ретінде абсолют ноль температурасына жету мүмкін еместігін алуға болады. Кез келген денені салқындату не жылу алмасу, не оң мәнді жұмыс жасау арқылы жүреді. Егер белгілі бір жүйені оны қоршаған денелердің температурасынан төменгі мәнге дейін салқындатсақ, онда одан әрі салқындату үшін жұмыс жасау қажет болады. Ал денені салқындатудың ең ыңғайлы мүмкіндігі адиабаттық ұрдысты қолдану. Мысал ретінде адиабаттық ұлғаюды қарастырып көрейік. Суретте адиабаттық 2S энтропияның қисығы берілген температурадан тәуелді. Яғни S0-ге тең деп қабылдаймыз. Бастапқы мәні энтропияның қисықтар жүйенің V1 және V2 көлемдеріне сәйкес келеді. Олар S және T диаграммасына салынған екі изохораны беріп тұр. Суреттен көріп отырғаныңыздар. Температура 0 нүктесінде екі қисық түйісуі қажет. Бірақ температура 0-ге тең болмағандықтан мына жерде біз изохора сызықтарының жоғары қарай ұмтылатынын көруімізге болады. Ава өтуі энтропияның тұрақты мәнінде жүреді. Ол қайтын адиабаттық ұлғаю процесіне сәйкес келеді. Көлемнің мұндай ұлғаюында жүйе жұмысты ішкі энергияның есебінен жасайды. Сондықтан температура төмендейді. Суретте V1-ге тең изохорасын T тең S-ға, S тең S0 абсцисса өсіне параллель ешқандай сызықтың
қиып өтпейтіндігін көруге болады. Бұдан адиабаттық өтулерде абсолюттік ноль температурасына жетуге болмайды деген қорытынды шығады. Егер кез келген термодинамикалық функция жүйенің тәуелсіз параметрлер арқылы өрнектелсе, онда ол зерттелетін жүйенің барлық термодинамикалық параметрлерін анықтауға мүмкіндік береді. Мұндай функцияларды термодинамикалық потенциалдар деп атайды. Олар төмендегі талаптарды қанағаттандыруы тиіс. Жүйенің бір мәнді функциясы және аддитивті болуы. Таңдап алынған тәуелсіз айнымалылар бойынша туындының қарапайым және түсінікті физикалық мағынасы болу керек. Термодинамикалық потенциалдың кемуі кейбір шарттарда жүйенің жұмысын анықтайды. Кейбір шарттарда тепе-теңдік күйде термодинамикалық функция экстремум мәнге ие болады. Яғни осындай функцияның бірі Гельмгольцтің еркін энергиясын қарастырамыз қазір, немесе изохорлық, изотермиялық потенциал деп айтады. Термодинамиканың негізгі қатынасы бойынша массасы тұрақты жүйе үшін сыртқы элементар жұмыс, ішкі және байланыс энергиясының өзгеруі арқылы істелінеді. Яғни, мына жерден көріп отырғанымызды, dA минус dU плюс dDS. Бір термодинамикалық күй екінші термодинамикалық күйге өткенде, күйге сәйкес ішкі энергиялармен және энтропиялармен сипатталса, ішкі энергиясы U1, U2, бірінші және екінші күйге сәйкес энтропиялары S1, S2 болатын болса, онда жүйенің жасайтын жұмысын мынадай өрнектеуге болады. Мұнда жұмыс, көріп отырғандарыңыздай, толық жұмыс осы ішкі энергия өзгерісімен энтропия өзгерісінің интегралдарынан алынады. Бұл кезде біз А-ның немесе мына түрде U1 минус TS1 минус U2 минус TS2 арқылы жазуымызға болады. Бұдан U минус TS деп отырғанымыз Гельмгольцтің еркін энергиясы деген атқа ие болатын функцияны, термодинамикалық функцияны аламыз. Толық энергия Гельмгольцтің еркін энергиясы мен байланыс энергиясының қосындысына тең, немесе осы теңдіктен толық энергияны табатын болсақ, F плюс TS. Егер Гельмгольц энергиясын температура мен көлемнің мінездемелік функциясы деп алсақ, онда төмендегі теңдіктер табуға болады, яғни Гельмгольц энергиясының температура бойынша дербес туындысы, көлем тұрақты жағдайдағы энтропияның кері шамасын береді, және көлем бойынша F-тің дербес туындысы T параметрі тұрақты болған кездегі минус P қысымның кері мәніне алуға болады екен. Гельмгольцтің еркін энергиясын немесе изохорлық, изотермиялық потенциал деп те атайды. Келесі бір функция Гибстің функциясы, Гибстің еркін энергиясы деп аталады, Z-пен өрнектеліп тұр. Бұл жерде O-2S және қосылған қосынды бар күштердің, жалпылама күштердің қосындысы. Жүйенің толық энтальпиясын біз мына түрде өрнектейтін болсақ, H-тен O плюс қосынды түрінде XE. Гибс энергиясы мен байланыс энергиясының қосындысын береді. Олай болса, жүйенің энтальпиясы гибстің энергиясы мен байланыс энергиясының қосындысына тұрады екен. Гибстің еркін энергиясының дифференциалдайтын болсақ, толық дифференциалын табатын болсақ, төмендегі өрнекпен анықталады. Масса тұрақты болған кездегі термодинамиканың негізгі қатынастарын қолдансақ, төмендегідей теңдеуді алуымызға болады. Яғни бұл
Бұдан гипстің еркін энергиясы, температура мен жалпылама күштің функциясы екендігін көруге болады. Термодинамикалық негізгі қатынасынан ішкі энергияның толық туындысын мына түрде жазатын болсақ, ішкі энергия энтропия мен жалпылама координаталардың функциясы екендігін көруге болады. Яғни S және X координаталарға тәуелді функция. Массасы тұрақты жүйе үшін ішкі энергияның толық дифференциалын төмендегідей жазамыз. Яғни бұдан біз ішкі энергияның энтропия бойынша дербес туындысы жалпылама күштер тұрақты жағдайындағы тыға тең екендігін және де X бойынша ішкі энергияның дербес туындысы S энтропия тұрақты жағдайда минус X-ге тең екендігін көреміз. Бұл ішкі энергияның мінездемелік функция ретінде жүйенің энтропиясы және көлемі немесе қандай да бір жалпылама координаты тұрақты болғанда пайдалануға ыңғайлы болады. Осылай болса, ішкі энергияны термодинамикалық функция қатарына жатқызуға болады. Энтальпияны мінездемелік функцияға жатқызады. Анықтама бойынша бізде H тең U плюс қосынды X үлкен X-ға тең болатын болса, бұның толық туындысы мына төмендегі түрде жазаламыз. Соңғы теңдеуден энтальпия энтропия мен жалпылама күштің функциясы болатындығын көреміз. Яғни тұрақты массы да H, S пен энтропияға және жалпылама күштерге тең тәуелді функция болып табылады. Оның толық дифференциалын алатын болсақ, төмендегідей түрде алынады. Бұдан көріп отырғанымыздай, энтальпияны термодинамикалық функция ретінде адиабаттық күйдегі тұрақты қысымдағы жүйеге қолданған ыңғайлы екендігін көруімізге болады. Яғни энтальпияның S бойынша дербес туындысы XI тұрақты жағдайдағы температураға тең, және де жалпылама күш бойынша дербес туындысы S тұрақты жағдайдағы XI-ге тең екендігін көруімізге болады.